Бүгін Алматыда Орталық Азиядағы ең ірі кәсіби веложарыстың 20 командасы дүйім жұртқа таныстырылды. Ал шабандоздар ертең жарыс жолына шыққалы отыр. Олардың қатарында Қазақстанның 3 командасы бар. Сондай-ақ алпауыт мемлекеттерден, атап айтқанда Франция, Италия, Германия мен Ұлыбритания және ақштан спортшылар арнайы келген. Айтулы шара Евроспорт телеарнасы арқылы тікелей эфирден көрсетілетін болады. Оны әлемнің 47 елінде 50 миллион адамнан асатын аудитория тамашалайды. Тап қазір бүкіл әлем көз тіккен бәсекеге қатысуға келген спортшылармен әріптесім танысып жүр. Ол студиямен тікелей байланысқа шығып, веложарысқа қатысушылар туралы ақпарат беруге дайын. Әріптесім Жадыра Омаржан бізбен тікелей байланыста. Жадыра, алғашқы сұрақ, бас аяғы 17 елден 20 командасы таныстырып үлгерді. Дәл қазір кіммен тілдестің? Жарыс жайында толық ақпарат беріп өтсең, ал шетелдіктердің? Қайырлы кеш, көрермендер. Дәл қазір біз Республика сарайының алдында тұрмыз. Осыдан бірер минут бұрын өздеріңіз білесіздер, Алматыда Алматы 2017 велотуры басталған болатын. Биыл шара кәсіби халықаралық деңгейге көшіп отыр. Демек, онда ұлттық командалар да қатысады деген сөз. Дәл қазір 17 елдің 20-дан астам командасы келіп, өздерін халық алдында таныстырды. Ертең олар жарыс жолына шығатын болады. Өздеріңіз көріп тұрсыздар, 30-шы қыркүйек пен 1-ші қазан аралығында ауа райы болжамшылар жаңбыр жауатын ескертеді. Сондай-ақ биыл жарыстың ерекшелігі сол, олар қаланы айналып жүруден бөлек таулы аймаққа қарай, яғни медеу мұз айдынына дейін ғана көтерілетін болады. Мынандай суық ауа райында, жаңбырлы ауа райында жоғарғы биік деңгейге шығу спортшылар үшін өте қиын болайын деп тұр. Тартысты бәсекеде біздің еліміздің намысын, абыройын 3 команда қорғайды. Оның арасында ұлттық команда да бар. Олармен бірер минуттар бұрын тілдескен едік, сәттілік тіледік. Айтуларынша дайындықтары мықты, фаворит командалардың қатарына жатады. Осындай белгіленген бір жеңімпаз 3 номинацияның қатарында біздің жас спортшыларымызда болуы мүмкін. Одан кейін біз армян спортшысында жазған болатынбыз. Өзінің пікірін өзіне сұрап көрейік. Бұл гора короткий, сейчас длинный. Бұрын таулы жерлермен аз жүретінбіз, биыл оның аумағы ұлғайды. Біздің командамыз жас. Жеңіске жету үшін қолдан келгеннің барлығын жасаймыз. Аянып қалмаймыз. Бізде Алматысында Тур Әзербайжан командасы бар. Қазақстанда кәсіби командалар жетерлік. Біздің олардан үйренеріміз көп. Біздің құрама Норвегияда өткен чемпионаттан жақында ғана оралды. Бұл жақта да ауа райы қазіргіге ұқсас еді. Топтың дайындығы өте жоғары, біз жүлделі орыннан үміттіміз. Жалпы жарыста 4 номинация бойынша жүлде ойнатылады, мықты командалар бар, бәсеке жоғары. Енді өздеріңіз көргендей, біз қазір жарыстың жаңағы бұл бетпердесі енді ғана ашылды деп айтуға болады. Қазір оларды кішігірім концертті қойылыммен от шашу күтіп тұр. Бірақ жарыс ертең сағат 10-да Қазақ-Британ техникалық университетінің алдынан басталады. Одан кейін айта кетейік, жарыс кезінде Алматы қаласында бірнеше жолдар жабылатын болады. Бірақ ол уақытша, ұйымдастырушылардың айтуынша олар жаңағы шабандоздар өтіп кеткеннен кейін жолды қайтадан ашып, жол көлік қозғалысы қайтадан өз қалпына келеді. Демек, шабандоздар тұрғындардың барып келуіне, жүруіне ешқандай қиындық тудырмайды. Былтыр шараға негізінде көп командалар қатыса алмаған екен. Биыл өте сұраныс, өте мықты командалардың өздері қатысуға ұсыныс білдірген екен. Енді қатысушыларға сәттілік тілейміз. Тағы да айта кететініміз, көрермендер егер де медеу мұз айдынына баратын болса, онда Достық даңғылына келуі тиіс болады. Осы жерден оларды таулы аймаққа дейін біздің көлік жеткізетін болады. Толық ақпаратты сіздер 21:00-де менің әріптесімнен орыс бөлімінің жаңалықтарынан біле аласыздар. Ал одан кейінгі толық ақпаратты сіздер turofalmaty.kz сайтына толығырақ оқи аласыздар. Байрақты бәсекеде біздің отандастарымызға жанкүйер болайық. Мендегі бар ақпарат осы. Ары қарай сөз сізгінің студиядағы әріптестеріме ұсынамын. Түсімді ақпараттарына рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Жадыра Омаржан болатын.